Республикалық жолда қабылдау акциясы Кентау қаласында екі күн бойы жалғасты. Халықтың көптеп қатысуын қамтамасыз ету мақсатында алғашқы күннің өзінде ішкі істер органының қызметкерлері полиция бөлімінің фронт-офис ғимаратында, ал түс қайта Нұр Отан партиясы Кентау қалалық филиалында азаматтарды жеке мәселелер бойынша қабылдады. Қабылдауға келгендердің бірі Индира Есентаева. Ол қала тұрғыны ретінде өзін толғандырып жүрген сауалын жолдады. Мамандар жауабына көңілі толатындығын айтуда. На бүгін Нұр Отан ғимаратында Кентау қаласының ішкі істер бөлімімен жиналыс өткізілді. Жолды қабылдау деген. Жалпы осы жиналыста өзіміздің тұрғын қала ретінде көкейімізде жүрген сұрақтарға жауап алдық. Мысалға жол жүру ережесі болсын, қаламыздың көбісі жерінде жол жүру ережесінің белгілері алынып тастаған. Соларды қалпына келтіру жөнінде асфальт болсын. Жалпы қанағаттанарлық жауап алдым. Көңілім толады. Алдағы уақытта бәріне хат жүзінде жауап береміз деді. Күтеміз енді жауабын. Тұрғындар сала қызметкерлеріне бірнеше өтініштері мен талап тілектерін айта келіпті. Оның ішінде көпшілікті мазалап жүрген қаладағы жол ережесі мен белгілері, қала тыныштығы туралы мәселелерді көтеріп қана қоймай, учаскелік полиция инспекторларына қатысты өздерін қызықтырған сауалдарын жолдады. Сала мамандары азаматтар тарапынан түскен ұсыныстарға заң аясында жауап беріп, шешілу жолын қарастыратындығын жеткізді. Жол белгілері бойынша бүгінгі осы салаға жауапты бізде жол техник инспекторлар бар. Сол барып, сол жердің бәрін зерттейді. Қаншалықты, қандай жол белгілері керек, қаншалықты қажет, жағы кедергілер дейді, жылдамдықты төмендететін. Олардың қаншалықты қажеттілігі, соның бәрін зерттеп, өзінің ережесі бар. Сол ережеге сай бәрін зерттеп болғаннан кейін жергілікті атқарушы органға ұсыныс береміз. Ол жерде қаратып, мүмкіндігінше жаңағы азаматтардың уәждеріне қарап, белгілерді орнатамыз. Учаскелік полиция инспекторларын аралау бойынша қазір өз тарапымыздан да басшылық тарапынан да қазір бақылауға алынып тапсырма беріліп отыр. Барлық ауылдарды аралап, әр подъездің есігінде учаскелік полиция инспекторының мәліметі, кім қай жерде отыратынына байланыс телефондарыменен барлығы жабыстырылатын болады. Соны қазір бақылауға алып, жеке құрамға тапсырып отырмыз. Акция аясында халық көп шоғырланатын апта бекеттер мен базар маңында жолда қабылдау акциясын өткізу жоспарлануда. Жандос Асемір, Берік Қапизитов, Тұран Түркістан.